Солтүстік Қазақстан облысында тасқын су кезінде баспанасынан айырылған тұрғындарға жаңа үйлер табысталып, халықтың бір бөлігі жөндеуден өткен қоныс-жайларға көшірілді. Баспана кілттерін салтанатты түрде табыстау рәсіміне премьер-министрдің орынбасары Қанат Бозымбаев қатысты. Осылайша өңірдегі апат шығындарын өтеу жұмыстары толығымен аяқталды. Айта кетейік, бас аяғы 1394 үй сатып алынып, 1899 баспана күрделі жөндеуден өтті. Сондай-ақ Петропавлда 700 үй салынып, жаңа бірлік шағын ауданы құрылды. Онда 173 баспана бой көтерді.